Сәлем, бұл видеода біз жас эрудит олимпиадасының аудандық кезеңінің математикасын талдайтын боламыз. 6-шы сынып. Бірінші әр есепті қазақша түсіндірем, одан кейін ол есептің орысшасын түсіндіретін болам. Здравствуйте, меня зовут Камал Даняр. В этом видео будем разбирать районный тур Олимпиады жас эрудит, 6 класс математик. Как и в предыдущих видео, мы будем сначала разбирать задачу на казахском и сразу же я буду объяснять на русском. Ну, давайте начнем. Бірінші есеп бізде геометрия берілген. Геометрияда EGHF тіктөртбұрышының ауданын табу керек. Барлығымыз ауданның формуласын білеміз. Ол жерде бізде ұзындықты енге көбейту керекпіз, яғни EF-ті EG-ға көбейту керек. Енді бізде не берілген? АД берілген. АД ол мынау қабырғаға 20, яғни мынау қабырға екеуі өзара тең болады. АБ тең 10. Яғни АБ тең 10 болатын болса, СД да 10-ға тең болады, GH та 10-ға тең болады, және EF та 10-ға тең болады. Демек, маған тек қана EG-ді табу керек. Ол үшін әрине басқа қабырғаларды қолданам. Қандай қабырғаларды қолдансам болады? Мұнда менде AG, мынау менде 10 екені белгілі. Демек, мынау да менде 10-ға тең болады. Өйткені екеуінің қосындысы менде 20-ға тең болу керек. Және DE 14-ке тең. DE, мынау қабырғамыз 14-ке тең болатын болса, мына қабырғам 10-ға тең болатын болса, демек, EG деген қабырғам менде 4-ке тең болады. Сонда EGHF тіктөртбұрышының ауданы 4-ті 10-ға көбейтем, жауабы 40 шығады. Первая задача у нас геометрия. Нужно найти площадь прямоугольника EGHF. Получается, нам нужно найти длину и ширину этого прямоугольника. Получается, ну давайте попробуем. АД у нас 20, АБ 10 сантиметров. Получается, здесь тоже будет 10, 10 и 10. Значит, нам остается найти EG. Ну, конечно, для этого нужно использовать другие стороны. Какие стороны у нас есть? AG это у нас 10, получается здесь 10. Заметим то, что так как AD у нас 20, а здесь 10, GD тоже будет 10. Да? Теперь, что еще нам дано? Мы знаем то, что DE это 14. Получается, DE вот эта сторона, да, или отрезок, можно сказать, 14. Получается, если здесь 14, а здесь 10, ну, понятно то, что EG будет 4, да? Значит, площадь прямоугольника EGHF будет 4 умноженное на 10, 40. Ответ С. Екінші есепте бізде қатынастарға байланысты. Қатынас дегеніміз жай ғана белгілі бір өлшемдердің өзара бөліндісі деп айтсақ та болады. Бұл жерде бізде балмұздақты жасайтын компоненттердің қатынасын табу керек. Яғни бірінші 300 грамм қаймақ, одан кейін 100 грамм құмшекер және де 50 грамм құлпынай шәрбәті. Бірақ біз көбінесе қатынасты жазған кезде бір өлшем бірлік бірге тең болу керек. Кемінде, сондықтан мұнда мен барлығын 50-ге қысқартамын. Мұнда 6, 2 және 1. Бұл бізде қатынас не береді? Әрбір 6 граммға, 6 килограммға бізге айырмашылығы жоқ. Не екен? Бірақ 6 граммға бізге 6 грамм қаймаққа 2 грамм құмшекер қолдану керек, және де 1 грамм құлпынай шәрбәтін қолдану керек. Сол кезде бізде рецепт дұрыс болады. Демек, жауабы бұл жерде С. Вторая задача у нас задача на отношения. Отношения это, можно сказать, просто деление каких-то чисел, можно сказать, каких-то вещей. В этой задаче у нас нужно найти соотношение масс компонентов мороженого. Первое у нас 300 грамм сливок, 100 грамм сахара и 50 грамм клубничного сиропа. Но когда мы пишем общую формулу соотношения или отношения, один из чисел должно равняться одному. Получается, давайте здесь сократим все на 50, получаем 6, 2, 1.
Что это означает? Это означает, что для каждой 6 граммов сливок у нас 2 грамма идет сахара и 1 грамм клубничного сиропа. Значит, у нас ответ С. Это у нас, можно сказать, общий рецепт. Без разницы, там будет 6 килограммов, 2 килограмма или килограмм, или же там грамм, 6 граммов, 6 тонн, без разницы. Главное, чтобы вот это соотношение сохранялось, и тогда у нас мороженое будет вкусным, да, наверное. Үшінші есепке келсек, бізде үшінші есепте фотоаппараттың бағасы, яғни мұнда пайыздарға арналған есеп, пайыздық есептерді біз қалай тез шығарсақ болады. Мұнда 18 пайызға азайтылды, 20 пайызға азайтылды. Көп оқушы екеуін қосып жіберіп 38 пайызға азайтылды деп шығарады, бірақ бұл дұрыс емес. Неге? Өйткені енді алғашқы бағаны x деп алатын болсам, ол бізде әрдайым 100% болады. 100%-дан азайту керекпін мен 18 пайызды. Демек менде қанша пайыз қалады? 82 пайыз қалады. Енді менде қалған нәрсе ол x-тің 80 пайызы, яғни x-ті 0,82-ке көбейтемін. Осы нәрсе менде қалды. Өте маңызды. Мұнда енді жаңа баға, ол ескісінің 82 пайызы, ол бізде қайтадан 100 пайыз болады. Сондықтан осыдан мен азайту керекпін 20 пайызды. Демек менде 80 пайыз қалады. 80 пайыз неден қалады? Мынау санның 80 пайыз қалады. Демек x көбейтілген 0,82 көбейтілген 0,8 менде ол жаңа баға. Жаңа баға неге тең? 32.800-ге тең. Енді осы есепті шығарып көрейік. X-ті табу үшін әрине 32.800-ді бөлу керекпін 0,82 және де 0,8-ге. Енді бірінші 8-ге қысқартатын болсам, 8-ге қысқартқан кезде менде 4100 қалады. Мұяқта 0,82, 0,1, яғни 41.000-ді бөлу керекпін 0,82-ге. Байқасаңыздар, мұнда бізде 41.000, тағдан 2 нөлді қосып 82-ге бөлсем болады. Сонда менде жауабы 50.000 шығады. Өткені 41 мен 82 қысқарады, мұнда 2, мұнда 1, одан кейін 100.000-ді 2-ке бөлем, жауабы 50.000 шығады. Сонда Б. Третья задача у нас на проценты. Нужно найти изначальную цену фотоаппарата. Цена упала на 18%, а потом на 20%, 32 800. Это у нас конечная цена. Многие ошибаются, они 18% прибавляют к 20% и думают, то, что цена снизилась на 38%. Это не так, потому что, давайте я покажу. Давайте возьмем изначальную цену за x. Это будет у нас 100% в тот момент, да? И нужно отнять здесь 18%, значит остается 82%. 82% остается от чего? От x. Получается здесь новая цена, это x умноженное на 0,82. Теперь очень важно заметить то, что так как у нас процент это часть чего-то, 100% может всегда меняться. В этом случае вот эта новая цена уже будет как 100%. От 100% теперь отнимаем сколько? 20%. У нас остается 80%. От чего? От вот этого. От новой цены. Получаем x умноженное на 0,82. Еще раз умножаем на 0,8. Потому что, чтобы найти процент чего-то, процент какого-то числа, нам нужно умножить это число просто на процент. Это понятно, да? А процент, чтобы написать в виде дробного числа, просто делим на 100 число, или же можно написать в виде десятичной дроби. Теперь мы знаем то, что это у нас конечная цена, она равняется 32 800. Теперь, чтобы найти x, просто нужно 32 800 поделить на 0,82 и 0,8. Здесь можно сократить, получим 41 тысяча, 0,82. Можно на 100 умножить, чтобы было удобнее считать. 40, получится 40, так, еще 2 нуля. Это у нас 4 миллиона 100 тысяч. Да? Делим на 82. Заметим то, что здесь можно сократить на 41. Здесь получим 100 тысяч. 100 тысяч делим на 2.
ответ будет Б 50 тысяч. Значит, изначальная цена была 50 тысяч, потом цена упала на 18%, а потом еще на 20%, и конечная цена у нас 32 800. Төртінші есепке келетін болсақ, бұл есеп тоже қатынасқа байланысты есеп, бірақ қатынасты қолданып біз енді ақпаратты табу керекпіз. Енді бөлменің енінің ұзындығына қатынасы, яғни бізде бөлме бар, көбінесе бізде бөлмелер қандай, тіктөртбұрыш болады. Енді 4/5 дегеніміз, біз әрдайым оларды не қылып алсам болады, яғни 4х және де 5х деп алсам болады. 4х 5х бөлменің периметр дегеніміз ол бүкіл қабырғасының қосындысы. Мына жақта да 4х, мына жақта 5х болады. Сонда периметр жалпы менде тең болады 4х 5х-ның қосындысын 2-ке көбейтем. 36 метрге тең. Демек, менде 4х-қа 5х қосам 9х болады. 9х-ті 2-ке көбейтетін болсам, 18х-ім менде 36-ға тең. Демек, х бізде 2-ке тең болады. Менен не сұрап тұр? Ұзындығын сұрап тұр бөлменіне. Ұзындығы неге тең? Ұзындығы бізде 5х. Демек, х-ті 5-ке көбейту керекпін. Ол 2-ні 5-ке көбейтем. Сонда менде 10 метр шығады. Четвертая задача у нас про отношения. Но в этой задаче нам нужно использовать отношения, чтобы найти какую-то информацию. Здесь у нас дана комната. Есть отношение ширины к длине. Получается, мы все знаем, что многие комнаты имеют прямоугольную форму. Значит, если здесь 4 к 5, это означает, что ширина это 4 умноженное на какое-то число, и длина это тоже 5 умноженное на какое-то число. Значит, здесь у нас 4х, а здесь 5х. Но так как у нас здесь это тоже ширина, здесь будет 5х. Так, ну, периметр. Что такое периметр? Периметр это у нас сумма всех сторон. Получается, периметр это у нас 4х плюс 5х умноженное на 2, потому что их по 2. Она равняется чему? 36 метрам. Получается, здесь у нас 4х плюс 5х это 9х, 9х умножаем на 2, получаем 18х, это 36, х это 2. Но здесь нам нужно было найти длину. А длина чему равняется? 5х. Получается, 5х это будет 5 умноженное на 2 или же 10. Идем дальше. Бесінші есепте бізде қосындылар 14-ке тең, ал көбейтінділері 48-ге тең екі санның үлкенін табыңыз. Енді қандай сандардың қосындысы бізде 14-ке тең болуы мүмкін? Ол бізде 1 мен 13, бірден варианттар жазып кетсек болады. 2 мен 12, 3 пен 11, 4 пен 10, 5 пен 9, 6 мен 8, 7 мен 7. Олардың қосындысы бізде 14-ке тең. Енді арғырай қайтадан 8, 6 деп жаза берсем болады, бірақ бұл жерде мұнамен бірдей болады. Сондықтан оны жазбасам да болады. Енді олардың көбейтіндісін тексеретін болсақ, қай сандардың көбейтіндісі 48-ге тең? Тек қана 6 мен 8-дің көбейтіндісі 48-ге тең. Демек, үлкенін тап деп тұратын болса, жауабы С болады. В пятой задаче нам нужно найти больше из двух чисел, сумма которых равна 14, а произведение 48. Но так как 14 у нас маленькое число, мы можем просто проверить все варианты. Сумма каких чисел равняется 14? Это 1 и 13, 2 и 12, 3, 11, 4, 10, 5, 9, 6, 8, 7, 7, потом 8, 6 будет, но так как мы уже тут записали 6 и 8, это одно и то же, можем не писать. Значит, на этом все. Теперь проверим их умножение, произведение, 13 и так далее. Если будем проверять, произведение только 6 и 8 будет равняться 48. Получается, так как нам нужно найти больше из них, ответ будет 8 С. Алтыншы есепке келдік. Енді бізде 2002 палиндром сан деп аталады.
ол оңнан солға, солдан оңға бірдей оқылатын сан. 2002 жылдан кейінгі палиндром жылдың цифрларын көбейтіндісі неше тең. Яғни бізде палиндром дегеніміз бірнеше цифрлардан тұрады. Енді бұл жағдайда 4 цифрдан тұрады. Енді бұл бізде орысша айтқан кезде зеркально, симметрия бар. Яғни мына екі сан және мына екі сан өзара тең болу керек. Ол солдан оңға, оңнан солға бірдей болу үшін. Енді 2002-ден кейінгі деп тұрғандықтан, яғни бұл 2000 жылдық демек. Өйткені 3000 мысалғы 3003, ол бізде олардың көбейтіндісі 0-ға тең болады әрине, бірақ 3003 үлкен. Енді мынаяқта бізде алдында 0 мен 0 тұрды. 0-ден кейінгі қай сан? 1 мен 1 тұрады. Демек, олардың цифрларын көбейтіндісін санап жататын болсам, менде жауабы 4, яғни Б болады екен. Шестая задача очень интересная. Здесь у нас даны обозначение слова палиндром. Число одинаково читающее справа налево и слева направо. Можно сказать зеркально от середины, или можно сказать симметричное. Чтобы число было, особенно четырехзначное число, было палиндромом, понятно то, что первая цифра и четвертая, первая последняя, вторая предпоследняя должна равняться друг другу. Здесь, так как нам нужно найти число палиндром после 2002 года, здесь не может быть 3 и 3, Значит, там должно быть 2 и 2. Посередине у нас было 0, 0, то, что нам дано. А после нуля идет единица. Получается, произведение следующего палиндрома, произведение цифр следующего палиндрома будет равняться 4. Ответ Б. Жетінші есепке келсек, жетінші есепте зерде орталығының бір қатар оқушылары қоғамдық пайдалы жобаға қатысуда. 8 сынып оқушыларының 6 сынып оқушыларына қатынасы 8 сынып 6 сынып 5-те 3. 8 сыныптардың 7 сыныптарға қатынасы 8 сынып пен 7 сынып менде 8-де 5. Жобаға ең кемінде неше оқушы қатыса алады? Байқасаңыздар, мен алдында айтып өткендегідей 8 сынып ол 5-ке бөлінеді және де формула бойынша 8-ге бөлінеді. Яғни сан 5-ке де 8-ге де бөлінетін болса, демек ол сан 40-қа бөлінеді. Демек ең кемінде 8 сынып ең кемінде бізде 40 оқушы болу керек. Егер де 8 сынып бізде 40 оқушы болатын болса, 6 сынып ол бізде 5-ке бөлетін болсам, яғни 40 бөлінген 6 сынып тең болады 5 бөлінген 3, 6 сынып бұл жерден түсінсек болады 24-ке тең болады. Тура солай мына жерді қолданып, егерде 7 сынып табатын болсақ, ол менде 25-ке тең болады. Өйткені 8 сынып бөлінген 7 сынып, 8 сыныптың орнына 40-ты қойсам, 40 бөлінген 7 сынып тең болады 8 бөлінген 5. Мына пропорциямен шығаратын болсам, 7 сынып менде 25-ке тең болады. 25, яғни барлық оқушылардың саны ол 40 қосылған 24 қосылған 25, яғни 89 жауабы С. Седьмая задача у нас опять задача на отношение. Здесь отношение 8 класса к 6 классу у нас 5 к 3, потом 8 класс, 7 класс это у нас еще раз 8 к 5, и нам нужно найти наименьшее возможное количество участников проекта. Заметим то, что так как здесь 5 к 3, 8, 8 совпадает, 8 класс делится и на 5, и на 8. Так как у нас 5 и 8 взаимно простые числа, мы можем утверждать то, что количество учеников 8 класса делится на 40, их умножение. Получается, 8 класс наименьшее количество будет равняться чему? 40. Наименьшее число, которое делится на 40, это 40. Получается, если 8 класс у нас 40, 40 деленное на 6 класс будет 5 к 3, значит 6 класс у нас 24,
То же самое, 40 деленное на 7 класс, если 8 на 5, 7 класс будет равняться чему? 7 класс будет равняться 25. Получается, общее количество, наименьшее возможное количество участников проекта 6, 7, 8 класса будет равняться 40 плюс 24 плюс 25. Это 89, ответ С. Сегізінші есепке келетін болсақ, бұған ұқсас есептерді шығарғанбыз. Мына бізде собачка тұр ғой. Ол собачканың мағынасы жазылған, яғни 2 собачка 1 дегеніміз, мына бірінші сан А ғой, аны Б-ға көбейтемін, және астында аны Б-ға қосам, яғни жауабы 3-тен 2 шығады. Тура солай 5 пен 10-ды жасайтын болсам, 5 собачка 10, ол менде 5-ті 10-ға мұнда көбейтем, мұнда 5-ті 10-ға қоссам, демек 50, мұнда 15, 5-ке қысқартатын болсам 13, жауабы С. Восьмая задача довольно легкая, главное, нужно понять, что такое вот это обозначение, собачка, да, можно сказать. Просто эти два числа умножаем друг на друга, а снизу плюсом, значит, получается, если у нас 2 собачка 1, это у нас 2 умноженное на 1, делим на 2 плюс 1, будет 2 третьих. А если 5 собачка 10, получается, будет 5 умноженное на 10, а снизу 5 плюс 10, это 50 пятнадцатых. Если сократим на 5, получим 10 третьих. Ответ С. Келесі бізде қайтадан геометрия, ауданды табу керек. Егерде бір торымыз бізде 1 сантиметр болатын болса, мынау тұрған фигураның ауданын табу керек. Енді байқасаңыздар, мынау бізде шаршының дәл жартысы, яғни бізде шаршының ауданы неге тең? Ол 1 сантиметр көбейтем 1 сантиметр квадрат қой, яғни оның жартысы бізде 0,5-ке тең болады. Немесе жарты деп айтсам болады. Демек, мынауда жарты, мынауда жарты, мынауда жарты. Сонда мынау бізде 4 жарты бар. 4 жарты дегеніміз 2-ке тең. Мынауда 2-ке тең, мынауда 2-ке тең, мынауда 2-ке тең. Ортасындағысы 2-ке тең. Демек, 2-ні жай ғана 5-ке көбейтем, жауабы А болады. Девятая задача у нас опять геометрия. Здесь каждая клетка это у нас 1 сантиметр. И нам нужно найти площадь этой данной фигуры. Да? Здесь у нас логотип. Заметим то, что вот каждый такой треугольник это у нас половина квадрата 1, 1. Да? Значит, площадь данного треугольника будет 0,5. Так как таких треугольников, например, в этом, можно сказать, прямоугольник или фигуры, там 4, здесь будет 4 половины, это у нас 2. Здесь, значит, тоже 2, аналогично здесь тоже 2, 2 и посередине 2. Значит, таких у нас фигур 5, 2 умножаем на 5, получим 10, это А. Келесі бізде алгебралық есеп, келесі өрнектің мәнін табу керек. Байқасаңыздар, көп сандар бізде қайталанады. Жоғарысында бізде 1, 2, 3, 4, 5 және де 20, 21 болса, астыңғысында менде жай ғана 3-тен басталады. 4, 5, 6, одан кейін бір уақытта 20, 21, 22, 23 болады. Енді бұл жерде көбейткен кезде былай қысқартып жіберсем болады. 4 пен 4, 5 пен 5, барлығы осылай қысқара береді. 21-ден тоқтайды. Тек қана 1 мен 2 қысқармайды, және мұнда 22 мен 23 қысқармайды. Екеуі егерде көбейтетін болса, жауабы 506-дан 2 болады. Жауабы А. 10-я задача у нас задача на алгебрическая задача. Так как у нас здесь произведение, или же умножение дробных чисел, мы просто умножаем числитель на числитель и знаменатель к знаменатель. Здесь где-то там у нас
Получится 20, 23 появится, потом 22 и 23. Заметим то, что так как везде умножение, мы можем сократить 3 и 3. Потом так как здесь 4, 4, 4, 5, 5 тоже сокращается. Но заметим то, что все сокращается, кроме единицы 2, а здесь 22 и 23. Если их умножим, получаем 506, а здесь 2. Ну, можно, конечно же, сократить. Ну, вариант будет А. 11-ші есеп бізде логикалық есеп. Бұл жерде әрбір айтылған сөзді, тұжырымды тексеріп, дұрыс жауап, сұраққа дұрыс жауап беру керек. Яғни бізде Сәуле не деді? Таңшолпан өтірік. Одан кейін Таңшолпан не деді? Ол бізде Дина өтірік айтады деді. Дина Таңшолпанды өтірік айтады деді. Одан кейін Ақмарал Сәулені өтірікші деді. Эльвира бұл ақпаратқа сүйене отырып, қанша қыздың өтірік айтып жатқанын нақты білетінін айтты. Эльвира, мен өтірікші санын білем деді. Енді бұл жерде, яғни Эльвираны ең соңғы тексереміз. Бірінші қыздарды, алғашқы қыздарды тексере алайық. Не істейміз? Алдыңғы есептерді, осындай логикалық есептерді естеріңізде болса, біз таблица Таңшолпан өтірік айтып жатса, Дина өтірік айтып жатыр деп өтірік айтып отыр ғой. Демек Дина шындықты айтады. Ақмарал болатын болса, Сәуле өтірік айтып жатыр. Демек ол өтірік айтып жатыр. Өйткені біз Сәулені шындық айтып жатқанын білеміз. Енді бұл жерде байқасаңыздар, екі кісі өтірік айтып жатыр. Енді керісінше біз Сәулені өтірік айтып жатыр десек, демек Таңшолпан шындық айтып жатыр. Өйткені ол Таңшолпанды өтірік айтып жатыр деп өтірік айтып жатыр, демек ол Таңшолпан шындықты айтып жатыр. Дина не деді? Таңшолпан өтірік айтып жатыр деді. Демек Дина өтірік айтып жатыр, ал Ақмарал болса Сәуле өтірік айтып жатыр деді, яғни ол шындықты айтады. Бұл жағдайда да бізде екі қыз өтірік айтып тұр. Демек Эльвира мен өтірікші санын білем дегені, екі жағдайда да ол не болады? Шындық болады. Демек бізде мына жерден көріп тұрғандарыңыз бойынша 5 қыздың қаншасы өтірік айтып отыр? Екеуі өтірік айтып жатыр екен. 11-я задача, у нас задача на логику. Мы такие задачи уже решали. Нужно анализировать утверждения людей и, конечно же, проверить. В этой задаче у нас Сәуле сказала то, что Таңшолпан лжет. Таңшолпан сказала то, что Дина лжет. И Дина сказала, утверждает то, что Таңшолпан все-таки лжет. А Ақмарал сказала то, что Сәуле лжет. Теперь самое здесь Эльвира говорит, что на основе этой информации она точно знает, сколько девушек, не считая ее самой, врут. Эльвира знает количество девушек, которые врут, да? Теперь пока что Эльвиру, конечно же, не будем трогать. Если помните, мы такие задачи решали через таблицу. Ну, допустим, то, что Сәуле говорит правду, да? Правду. Если Сәуле говорит правду, она что сказала? Она сказала то, что Таңшолпан лжет. Значит, здесь Таңшолпан лжет. А Таңшолпан сказал то, что Дина лжет. Но так как мы знаем то, что Таңшолпан лжет, значит, Дина говорит правду. Дина сказала то, что Таңшолпан лжет. Ну, это правда. А Ақмарал сказал то, что Сәуле лжет, но она говорит неправду, потому что мы знаем то, что Сәуле говорит правду. В этом случае у нас две девушки, они врут. Теперь, допустим, Сәуле не говорит правду, а лжет. В этом случае у нас Таңшолпан говорит правду, потому что Сәуле сказала то, что Таңшолпан лжет, но она солгала.
Из-за этого Таншулпан говорит правду. Таншулпан сказал то, что Дина лжет, значит Дина лжет, а Акмарал сказал то, что Сауле лжет, значит она говорит правду. И в этом случае у нас количество лгуни 2. Да? Что это означает? В двух случаях, когда у нас Сауле говорит правду и лжет, у нас только два варианта. Эльвира утверждает то, что она знает количество девушек, которые врут. Значит, и в этом случае она права, она знает количество девушек, значит, она говорит правду в обоих случаях. Значит, у нас количество лгуни будет в любом случае 2. Эльвира просто хорошо, наверное, понимает математику, и она сказала то, что она точно знает количество лгуни. Идем дальше. 12-ші есепке келдік. 2020 және 2400 арасындағы қанша бүтін санның цифрлары өсу ретімен жазылған. Өсу реті дегеніміз сандар, цифрлар үлкейіп отыру керек. Мысал ретінде 2347. Енді бізде ең кішісі 2020 болғандықтан, байқасаңыздар, екінші цифр бізде 0, бірақ біз 0-ді қолдана алмаймыз, өйткені 2-ден үлкен болу керек. Яғни ең кемінде 23 болу керек. 23, келесі ең кемінде 4, келесі ең кемінде 5. Одан кейін мына жерде 46, 47, 48, 49 болады. Келесі 56, 57, 58, 59. Одан кейін тура соны жалғастыратын болсам 67, 68, 69, 78, 79 және 89. Санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Әзірге 15. Одан кейін 2, 3-ті қарастырдық. 2, 4 болмайды. 2, 3 қарастырдық. 2, 4, 5, 6 болу керек. Бірақ бізде сандар 2400-ге дейін болғандықтан, менде тек қана осы варианттар болды, сонда жауабы С 15 болады екен. В 12-й задаче нам нужно найти количество целых чисел между 2020 и 2400, цифры которых написаны в возрастающем порядке. Что это означает? Это означает, что каждая следующая цифра у нас будет больше, чем предыдущая. Например, 2347. Вот смотрите, у нас так как число 2020, но сразу заметим то, что здесь не может быть 0, потому что здесь у нас двойка, следующее должно быть как минимум 3. Значит 2, 3, следующее как минимум 4 и как минимум 5. Потом, если здесь 23 сохраняется, здесь может быть 46, 47, 48, 49. Потом может быть 56, потому что здесь должно быть больше, чем 5. 57, 58, 59. Также аналогично получаем 67, 68, 69. Дальше 78, 79. И дальше получаем 89. Теперь, если у нас вторая цифра 4, а не 3, здесь будет 5 и здесь минимум 6. Но так как у нас число должно быть до 2400, это уже не подходит. Значит, нужно посчитать количество чисел в этом списке. Там у нас 5, 4, 3, 2, 1. Получаем в общем 15 чисел, цифры которых написаны в возрастающем порядке. 13-ші есеп бізде енді ағылшынша есептер басталды. Есептерді дұрыс түсінсек, есептер қатты қиын болмау керек. Енді бізде Т деген әріп 2-де 4 деген тіктөртбұрыштардан құралған. Яғни мына жер менде неге тең болады? 2-ге тең, ал мына жер 4-ге тең. Мына жер 4-ге тең, мына жер 2-ге тең. What is the perimeter? Периметр барлығымыз түсінеміз. Енді бізде 2 тіктөртбұрыштан құралған ғой. Мынау тіктөртбұрыштың бізде периметрі неге тең? Периметрі біз санайтын болсақ,
4, 2, 2. Онда бізде 8, 12 болады. Мына жақта да 12, мына жақта да 12, яғни 24. Бірақ біз мына жерде тұрған 2 дюймдық ұзындықты санамау керекпіз. Яғни мына жерден 2-ні азайтып тастаймын, мынадан да 2-ні азайтып тастаймын. Яғни жалпы есеппен 4-ті азайтып тастаймын, сонда периметр менде 20-ға тең болады. В 13 задаче, ну, у нас уже начинаются задачи на английском. Задачи несложные, главное понять правильно. Letter — это у нас буква Т, формирована двумя прямоугольниками 2 на 4 дюймов. Получается здесь 2, здесь 4, здесь 2, здесь 4, ну здесь тоже 2. И нужно найти периметр. Ну вот давайте просто посчитаем периметр этого четырехугольника. Получаем 4 плюс 4 плюс 2 плюс 2. Это у нас будет 12. Здесь тоже 12, 12, значит 24. Но так как мы не должны посчитать вот эти 2 дюйма, а мы посчитали и сюда, и сюда, получается нужно отнять 4. Значит у нас периметр буквы Т равняется 20 дюйм. Идем дальше. 14 есеп бізде ағылшынша, бізде куб бар, кубтың 6 беті болады, байқасаңыздар. Және де әр бетіне біз R, W, G, B, A, P деген әріптерді қойдық, яғни red, white, green, brown, aqua және purple деген сөздер білдіреді. Осы үш сурет бізде дұрыс болатын болса, what is the color of the face, яғни бетінің aquaға қарама-қарсысын табамыз. Енді бірінші осы информацияны қолданайық. Байқасаңыздар, бізде B-ның оң жағында B қарап тұрған, бізде G. Мына жерде B-ның оң жағында, ар жағында, яғни G тұр. Сонда W-ға G қарама-қарсы екенін түсінсек болады. Енді тағы да қандай әріптер бар? Бізде R бар, мына жақта да R бар, ортағы. R-дың оң жағында G бар. Мына жағында G бар, оны қолдандық. Енді келесі мына жақта қолданып көрейік. Бізде R мына жақта бар, R мына жақта бар. R-дың үстінде, байқасаңыз, үстің жағында B орналасқан, ар жақта. Ал R-дың асты жағында P орналасқан. Яғни B мен P ол өзара қарама-қарсы болып саналады. Демек, бізде қанша? 6 жағы бар дедік. Бізде 4-еу кетті, сонда A-ға қалған R өзара не болады екен? Қарама-қарсы болады екен. Сонда жауабы aquaға қарама-қарсы A red. В 14 задаче у нас есть косточка, такая, да? Куб, можно сказать. Мы все знаем то, что у кубоида или у куба есть сколько... Так, face — это у нас не сторона, ну, можно сказать, 6 сторон, да? И в каждой стороне у нас записаны буквы R, red, white, W, G, B, aqua, A, purple, P. И используя эти вот фотографии, рисунки, нам нужно понять противоположную сторону aqua, да? Давайте здесь, вот смотрите, общее здесь у нас что? Общее B, можно сказать. Справа от B у нас G. Слева здесь от B это W. Значит, так как здесь справа у нас будет G, значит W и G у нас противоположные. Это понятно. Теперь давайте используем вот эти два. У нас здесь общее, это у нас R. И заметим то, что сверху, ну W мы уже нашли, сверху это B, а здесь у нас снизу это P. Значит, так как сверху это у нас B, B и P будут противоположными. Значит, вспомним то, что у нас только 6 сторон, 4 мы уже использовали, остались только aqua и
red. Значит, они у нас противоположный ответ будет А. Соңғы 15-ші есепке келдік. Бізде сурет берілген, қабырғалар берілген. Осы қабырғаларды қолданып, мына x-ті қолдану керек. Енді байқасаңыздар, бізде мына жақта барлығы тік төртбұрыш болғандықтан, мына қабырға барлығы өзара тең болады. Демек, мынаны сол беттегін бәрін қосқан кезде оң бетке тең болады. Сол жақты 1, 3, мына жақта 2 және x-ті қосқан кезде менде оң жақтағысына тең болады. Мына жақта 1, 2, 1 және мына жерде бізде 6. Демек, мына жақта санайтын болсам, менде 5-ке x-ті қоссам, менде қанша шығу керек? 4, 6, 10 шығу керек. Демек, x менде 10-нан 5-ті азайтып тастаймын. 5 шығады, жауабы D. В 15-й задаче нам дана такая фигура, нам нужно заметим то, что все они прямоугольные, и нужно найти вот эту вот сторону. Так как вот эта сторона и эта сторона, они равняются друг другу, значит, левая часть вертикальная, сумма левых вертикальных вот этих вот равняется сумме вертикальных справа. Получается здесь 1, здесь тоже 1, здесь 1, 2х. 1, 2х равняется справа у нас 1, потом 2, потом еще раз 1 и потом 6. Здесь получаем 5 плюс х равняется 10х. Это у нас от 10 отнимаем пятерку, получаем х, это 5. Ответ D. Осылайша бізде жас эрудит олимпиадасының аудандық кезеңін талдап бітірдік. Көргендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар. На этом все, ребята. Мы закончили разбор 6 класса районного тура Олимпиада жас эрудит. До свидания.